Үйдегі тіршілікпен бала тәрбиесін жұмыспен қатар алып жүрген нәзік жандылар аз емес. Ал олардың арасында таңдаған мамандығының қиындығына қарамастан ерлермен тең дәрежеде жұмыс істеп жүргендер де жетерлік. Армысыздар, эфирде транспорт және логистика. Менің есімім Ғалымжан Кеңшілік. Бүгінгі мерекелік шығарылымымызды еліміздің көлік инфрақұрылымының дамуына үлес қосып жүрген аруларымызға арнаймыз. Әлемдегі жүздеген мамандық әйел немесе ер азаматтар үшін бүгінде ортақ. Жұмыс жанына жақын болса жеткілікті. Бұрында нәзік жандылар көлік тізгін басқарғанның өзінде адамдар таң қалатын. Қазір болса әйел затының ірі кәсіпорындар мен ұжымдарды басқаруы баршамызға үйреншікті. Жұмысты талғамайтын, қиындыққа мойын сұнбайтын азаматшалардың бірі Қуаныш Рақым. Ол ауыр техника шығаратын Paramount Engineering компаниясында жоспарлау инженері болып істейді. Отандық оқ өткізбейтін көліктерді құрастыратын ер азаматтарға толы жұмдағы әрбіреуінің міндеттерінің уақытылы орындалуы мен сапасын тексеру дәл осы нәзік жанның мойнында. Менің негізгі осы кәсіпорындағы міндетім өндірістің толық циклын жоспарлау. Яғни әр цехтің қандай уақытта жұмысын бастап, қандай мерзімде орындалу керек екенін белгілеймін. Бұл мамандыққа көбіне ер адамдар келеді, бірақ менің өзімнің бақылауым бойынша бұл өндіріске қыздар да керек. Әрине, қыздардың біраз математикалық ой пікірі болу керек. Және сандарды білу керек, және қалай талдау жасалатын, қалай мониторинг жүргізу керек екенін білу керек. Қуаныш жоғарғы оқу орнының көлік құрастыру мамандығы бойынша үздік дипломмен тәмамдап 2007 жылы алғаш рет өндіріс ошағының табалдырығын аттады. 10 жыл тәжірибесінің тең жартысын отандық көлік құрастыру ісіне арнады. Жасаған таңдауыма еш өкінген емеспін, дейді Қуаныш. Евразиялық ұлттық университетін бұдан 10 жыл бұрын бітірдім, 2007 жылы. Сол 10 жылдан бері өндірістік салада жұмыс істеп келемін. Мен бұның алдында электровоз құрастыру зауытында істедім. Яғни менің тәжірибем мол, және сол тәжірибемді осы жерде қолдану үшін, және өндірісті әрі қарай дамыту үшін осы жерге келдім. Жақындарым, туыстарым, әке-шешем қарсы болған жоқ. Өйткені ананың да осындай өндіріске қатысты жұмысы болды, және оның да қызығушылығы үлкен болды. Мүмкін сол анамның арқасында шығар мен осы өндіріске келгенім. Қуаныштан жүздеген шақырым алшақ тұратын тағы бір нәзік жанды тұлға темір жол арқылы жолаушылайды миллиондаған адамдар мен тасымалданатын жүктің тағдырына жауапты. Екібастұздағы темір жол құрылғыларын сынау орталығында Лариса Матасова химия технологы лауазымында жұмыс істеп жатыр. Мен әйелдер жұмысын жауаптымын. Вера Валентиновна вагондардың механикалық сынақтарын өткізеді. Галина Фишер металл танушы, және инженер-лаборант Надежда Балашева сынды білікті, тәжірибелі де сол мамандармен жұмыс істеймін. Біз қазір бұрын тек ер азаматтар айналысқан жұмыспен шұғылданамыз. Мұнда жасалатын сынақтар теміржол өнімдерін шығару сертификатын алу үшін қажет. Кеншілер шаһарындағы Орта Азияда балама шоқ құрылғылармен жабдықталған орталықта ер азаматтар да жұмыс істейді. Алайда бұрын қол күшін қажет ететін ауыр техника болғандықтан осы тектес өндіріс орындарында азаматтар көп еңбектенген болса керек. Заманауи автоматика әйел адамдардың да енді мұндай жерлерге орналасуына жол ашты. Ер адамдар көбіне динамикалық және статикалық сынақтар өткізеді. Сапарларға жиі баратын да солар. Мол жауапкершілікті қажет етін вагондар мен цистердалар. Темір жол сынақтарын да жігіттер жүргізеді. Бір сөзбен айтқанда ең күрделі жұмыс ер адамдардың мойнында. Әйелдер үлесінде жеңіл салмақты қосымшаларды тексеру. Өз басым бұл мамандыққа кездейсоқ келдім. Өмірімдегі мұндай өзгеріске еш өкінбеймін. Ерлер жұмысы атанғанмен олармен иық теңестіріп еңбектенетін тағы бір ұлттық мекемеде Раушан Таенова қызмет етеді. Ол Қазақстандағы жол бағыттарын, ұзындығын, санатын жатқа білетін кәнігі маман. Еліміздің жол инфрақұрылымын дамыту ісімен ол тиісті министрлік қатарында 9 жыл айналысқан. Енді автомобиль жолдары құрылыс саласында еңбектеніп жүр. Басты міндеті болашақ тар жолдарға дұрыс сараптама жүргізіп, құжаттарды рәсімдеу. Суть моей работы заключается в том, что мы ведем... Басты мақсатымыз жобалық сметалық құжаттамаларды зерттеу, ресми қағаздарды конкурстарға әзірлеп, тендерлер өткізу. Қала ішіндегі жолдарды абаттандыру бойынша да жұмыстар жүргіземіз. Участвуем в проведении тендеров.
Кейіпкеріміз осыдан 30 жыл бұрын Өскеменнің жол құрылыс институтын тәмамдаған. Көптеген жол құрылыс компанияларында қызмет еткен ол бүгінде сараптама бөлімін басқарып отыр. Жұмысы асқан жауапкершілікті қажет еткендіктен көп уақытын кеңседе өткізеді. Істеген жұмысымнан ләззат аламын дейді кейіпкер. Үйдегі шаруаларды қатар алып жүруді де ұмытпайды. Демалыс күндері ұлдарын тілі үйрер дәмділермен қуантып тұруға тырысады. Моя работа мне доставляет удовольствие. Мен жұмысымнан ләззат аламын. Бұл сала жауапкершілікке толы болғандықтан барымды салып жұмыс істеймін. Уақытымның басым бөлігін қызметте өткізгенімен балаларыма да көңіл бөлемін. Екі ұлым бар, екеуі де мәнді мен кеспені жақсы көреді. Демалыс күндері осы тағамдарды әзірлеймін. Ал жаңа рецептерді қарап жасауға өкінішке орай шыны керек уақытым жоқ. Они любят манты. Тәртіп сақшылар арасында да нәзік жандылар көптеп кездеседі. Ерлерден қалмай үлкен қылмыстардың бетін ашқандары да жетерлік. Келесі кейіпкер Айгүл Оразалина қарша дайынан полиция қатарында болуды армандаған. Бүгінде ол жедел басқару орталығында қызмет етеді. Астана көшелерінде орналасқан 800-ден астам бейнекамера арқылы жол ережелерін бұзушыларды бақылап отырады. У меня пятеро детей. Менің 5 балам бар. Үлкен қызым транспорт саласына бет бұрған. Алматы қаласындағы авиация институтында оқиды. Кенже ұлым балабақшаға барады. Жұбайым әрдайым қол ұшын беріп қолдайды. Соның арқасында барлығын үлгереміз. Амандығым туралы айтатын болсақ, бала кезімен ақ форма киген адамдарды ұнататынмын. Бой жеткенде май қызметкерлерінен ұсыныс түсті. Тәртіп сақшылары қатарына инспекторлар мен жол қозғалысын реттеушілер қажет болған көрінеді. Мен бірден келістім. Арманым орындалған сәт әлі де есімде. 99 жылдан бері полиция қатарында жұмыс істеп келемін. Айгүл Оразалина сол кездегі алғашқы әйелдер батальонының құрамына ілікті. 28 нәзік жанды полицейден құрылған жасақ жолдағы тәртіп бұзушыларды ұстау. Құжаттарды тексеру мен жол қозғалысын реттеу жұмысымен айналысқан. Айгүлдің қызмет бабымен қылмыскерлерді құрықтаған да есінде. Бұл момент, когда у нас был план перехват. Жедел ұстау шараларына қатысқаным есімде. Жол талғамайтын ақ түсті көліктің ізіне түскен едік. Камера арқылы бақылап, нақты мекен жайын анықтап, ақпаратты патрульді қызмет мамандарына бердік. Иманов республика көшелерінің қиылысына дейін жеттік. Бар қызық сол жерде басталды. Жүргізуші бағынбай қаша бастады. Дегімен күдіктіні бірнеше көшеден кейін қолға түсірдік. На пересечении улицы Иманова республики. Көп балалы ана таң атпастан балаларын балабақшаға, мектепке апарып жұмысқа асығады. Балаларыңыздан біреу ісіңізді жалғастырғысы келе ме деген сұраққа кейіпкер сәл кідіріп жауап берді. Жұмыстан келген бетте үлкен қызы тамсана қарап, кейде формасын киіп алғандығын да еске алды. Кейіпкер бұл саланың қиындығын біле тұра, балалығының басқа маман иесі болғанын қалайтын жасырмады. По моим стопам. Үлкен қызым ізімді қуып тәртіп сақшысы болуды армандаған кездері болды. Мектеп бітірген соң авиация колледжіне немесе Қарағандыдағы заң академиясына түсуді қалады. Шыны керек екіншісіне қарсы болдым. Таңертең ерте кетіп кеш келу деген жайттар болашақта оның өміріне, тұрмыс құруына кедергісін келтіру мүмкін деп ойладым. Жолдағы тәртіпті сақтау полиция қызметкерлерінің міндеті болса, келесі кейіпкер көлік жүргізушілерінің қауіпсіздігі үшін жауапты. Тас жолдардың тазалығы Эльмира Еркін қызының қолында. Ат құлағы көрінбейтін боран мен бұрқасын қар жауған кезде бұл кісілердің жұмысы қыза түседі. Мен өз басым 2010 жылы қаңтар айында келгем. Істеп атқаныма биыл мен 6 жылдан асып бара жатыр. Осы жол бойында жұмысшы болып жасаймыз. Таңғы сағат 9-дан кеш сағат 6-ға дейін жұмыс жасаймыз. Жолдың тазалығын қараймыз. Аяздың қиындықтары болып тұрады. Біз енді ондай қатты аяздың қиындықтарына қарамай жұмысымызды ары қарай жалғастыра береміз. Өйткені мойнымызға міндетті жолдың тазалығы. Сол тазалықты сақтап жүреміз. Жұмыстарының қиындығына қарамастан басқа да қазақстандық нәзік жандылар қызметтерін жалғастыруда. Бізге кездескені 100-ден бірі ғана. Себебі еңбектері әйел еркектікі деп бөлмей ортақ іс. Жол инфрақұрылымын дамытуға үлесін қосып жүргендер жетерлік. Транспорт және логистика бағдарламасы өз кезегінде барша әйел затын көктем мерекесімен құттықтайды.